құрметті қауым. Мен Республика Қазақстан, Алматы облысынан боламын. Осы биг производство косметикада істеп жатқаныма 1 жылдан асты вақтылы методпен жұмыс істейміз. Әрине ақшасы жақсы, айма-ай 15 числода, 30 числода алып отырамыз. Қолма-қол әкеп береді бастықтарымыз. Әрі жұмысшыларымызды бізді әрқашан автобуспен апарып, автобуспен алып келеді. Бізге развозка жағынан мүмкіндіктеріміз бар. Апта сайын бізге аванс беріледі, 4000 рубль аванс алып отырамыз, жетеді, Құдайға шүкір. Айтарым, ешқандай жамандық көрмедік, барлығымыз үйреніп, бір-бірімізге бауыр басып кеттік уже, жұмысқа да үйреніп кеттік. Енді әр жұмыстың өз кішкене қиындықтары болады, бірақ біз міне істеп жатқанымыз 1 жыл көлемі болды. Ислам жіберген биг заводты, косметика шығарған завод. Мен ушақта 1 жылдан бері іштеймін. Аптасы уақытында береді. Краска шығарған сек. Бұндай сектерде іштеп тұрамыз. Зарплата жақсы, ай сайын 2 жолы беріп тұрады, аванса беріп тұрады. Жатақханасы бекер, регистрациясы бекер. Birinci жолы келдім, вақтаны өмірімде бірінші жолы іштадым. Жақты 30 күнгі алған вақтаны, 30 күнгі алып, вақтан бітіп қалып, қайтадан продлевать еттім. Жақты өзімі удобствосы, общагасы, работодательдердің бізге қалған мамилелері, коллектив, основной коллектив, очень дружный, коллектив женский. Главный зарплата, авансты еш уақытта кешіктірбейді. Қайсы уақытта күнге жазылса, ошол уақытқа келеді. После обеда уже кешке чейин аванс, зарплата полный түшүп калат. Форма, тамак аш бүттүгүн өздөрү беришет. Жумуштан үйгө өздөрү апарып алып келишет. Дагы эмне десем, мен келгениме 1 айга көрөмүндө эле келдим өзүм негизи. Иштеп көрөйүн кандай деп. Жақты 1 айдан кейін қайтадан уже перевахтовка болып, қайтадан создырдым. Келіңіздер, іштеңіздер, бізден фирма косметика, Австрия биг. Келіп өзіңіздер немеңіздер іштеп көріңіздер, өкінбейсіздер. Менің атым Искендер қызы Айгерім. Пока. Ассаламу алейкум.